Қазір күйзеліске түсуге себеп көп. Күнделікті қарбалас өмірмен туындайтын мәселелер. Және басқа да факторлар эмоционалды күйінуге алып келеді. Ол не? Онымен қалай күресуге болады? Толығырақ әріптесіміз әзірлеген келесі сюжеттен білейік. Ұйқысыздық, шаршау, жұмысқа немесе өмірге деген қызығушылықтың түсуі. Дәрігерлер мұндай күйді эмоционалды күйіну синдромы деп атайды. Тіптен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы эмоционалды күйінішті 2022 жылдан бастап халықаралық аурулар санатына ауыстырма қойды. Мен кондитер болып жұмыс жасадым. Ол мен негізгі жақсы көретін ісім, бірақ сол жұмысқа тұрғалы бері күніне 10 сағат істеп жүрдім, аяқта, аяғым кешке қарай ауырып, сосын эмоционалдық күйіну болды менде. Бірақ маған маңызды болғаны жақындарымнан естуге. Олар «я, ауыстыра бер» дегенді естігім келді, соны күтіп жүрдім мен. Күніге осылай жүрдім, күйеуіме айтып, сегім келмейді, ол соңында істемесең істемей ақ қой деп. Содан кейін уже өзім іштей ура дедім, сосын шықтым. Басқа жұмыс іздей бастадым. Күнделікті қайталана беретін іс-әрекет сізді жалықтырып қана қоймай, шаршауға алып келеді. Оның арты стресске, одан соң депрессияға ұшыратады. Алайда эмоционалды күйінішті ойдан шығарылған деп есептейтіндердің де қатары аз емес. Я думаю, что люди сами. Менің ойымша, адамдар, әсіресе жастар өздері мәжбүрлейді. Себебі олар корей сериалдарын, инстаграмда блогерлерді қарайды. Барлығы жалқаулықтан болады. Қайта бір нәрсе жасауға талпыну керек. Мысалға, кітап оқуға. Қазір ақпарат толассыз жаңаруда, әсіресе ғаламтор желілерінде. Мүмкін блогерлерді де қарап қажет емес, олардың өз өмірі бар. Алайда жаңалықтардың әсері жоқ деп ойлаймын. Өйткені 90-шы жылдардан бері жаңалықты жібермей көретін адамдарды білемін. Эмоционалды күйіну синдромына қазіргі толассыз ақпараттың көптігі де әсер етеді дейді мамандар. Өйткені жағымсыз ақпарат сіздің көңіл күйіңізді түсіріп, жұмысқа деген белсенділігіңізді төмендетеді. Мұндай жағдайда көңіліңізді қызықты іске аударыңыз. Эмоционалды күйудің алдын алу үшін біріншіден өзіңіздің өміріңізді қызықтыру керек, өзіңізге кішкентай ғана сыйлықтар жасау керек, өзіңізге ұнайтын адамдармен қарым-қатынасқа түсу керек. Екіншіден міндетті түрде денеңізге бір жаттығуларды беріп тұру керек. Неліктен? Себебі эмоциялар, олар біздің денемізде тұрады. Эмоциялар бізде сырттан келмейді. Эмоционалды күйіну эмоцияны уақытында көрсетпеуінен туындайды. Статистика бойынша 25% адамның өмірінде кемінде бір рет кездеседі. Сондықтан қуанышты, ашуды және басқа да эмоцияларды дұрыс көрсетіп үйреніңіз. Жақындарыңызбен жиі сөйлесіп тұрыңыз. Спортпен көбірек шұғылданыңыз. Нәтижесінде жағымсыз сәттерді тез жеңе алатын боласыз.